Kumbatı körermen, biz bağdarlamamızda ermen karay jalgastıramız. Sermen tamasha özde anımızı tında bulanşa. Bizden efer törümüzge kelip jayğısqan meyman konaqtarımızda kelip jette. Birinci kezekte sizlerge tanıstırıp ötetin bolsam, Kazakstan Respublikasının enbek sinirgen jattıktırışısı, Öskemen qalasının jäne Zaysan ауданының құрметті азаматы, Sarsen Amanjolov атындағы Шығыс Қазақстан Мемлекеттік Университетінің құрметті профессоры, және де самбо мен дзюдо күресінің спорт шебері, халықаралық дәрежедегі төреші Атаев Жанаділ Абдраманұлы, және де Шығыс Қазақстан облысы бойынша қылмыстық атқару жүйесі департаментінің ардагерлер кеңесі мүшесі және ардагерлер ансамблінің жетекшісі, полиция кезе журналының тілшісі, Шығыс Қазақстан облысының құрметті спорт ардагері Қасымов Еркін Мұратханұлы. Қайырлы таң, енді бірінші кезекте сұхбатымызды бірден бастамас бұрын, көңіл-күйлеріңіз қалай, қалай келіп жеттіңіздер, сол жайлы сөз етіп өтсеңіздер. Қайырлы таң, ең бірінші мынау Шығыс Қазақстан теле көрермендері. Ең бірінші айта кетейік, енді мынау жаңа жылымыз жақындап қалды ғой. Жаңа жыл келе жатқан, жаңа жыл құтты болсын. Барлық осы қазақстандықтарға тек қана жаңа жылда жаңа табыстарға жетсін, жаңа бақыт, сол денсаулықтары мықты болсын деймін. Жақсы. Тамаша. Енді сұхбатымызға көшетін болсақ, бірінші сұрағымыз әрине де спорт саласына жанадыларға қалай келдіңіз, сол жайлы айтып өтсеңіз, спорттағы жетістіктеріңізбен бөлісіп өтсеңіз. Assalamu alaikum, құрметті телекинар азаматтар, Алаштың азаматтары. Енді келе жатқан жаңа жылмен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Жаңа жыл жаңа табыс әкелсін, әр отбасында той болсын, әр отбасында жақсылық болсын, жаңа жылда жаңа табысқа жетсін, бүкіл қазақ елі аман болып, қазақ жанұялары, ата-аналар дүниеге келген балаларының қызығын көріп немере шөбересін деген келеді. Бүкіл қазақ елі аман болсын, жерімізге тыныштық берсін, халқымызға береке бірлік. Береке бірлік бар жерде тірлік бар дейді. Жақсы. Енді спортқа келетін болсам, мен Зайсан ауданы Қарабұлақ селосында дүниеге келгем. 8-ші класқа дейін оқып, 8-ші кластан кейін 9-10-11-ді кешкі мектеп бітірдім. Күндіз жұмыс істеп, сол біздің ауылда біздің енді өзіміздің құрдас балалар өзіміздің спортымыз бар болатын. Анау трактордың катоктарын штанга көтеретінбіз, анау апелькасы мүшекті бокс құбыратынбыз, күресетінбіз. Сонда енді мені кішкентайымнан бір іштен шалып әдісі Алла тағала берген шығар. Сонда бізде бір Төлеген ақсақал деген болды, сол бір тойды күресіп, сол кісі іштен шалып алға тастайды екен. Соны көріп, соның өне әңгімен, бірақ енді бір жарысқа, бір неменеге қатысып көргім жоқ. Бірақ былай күрескенде ішкімнен жығылмадым. Содан 65-ші жылы армияға шақырылып, соның кейін термезде карантинде болдық та Германияға келдік. Сол жерде жастар арасынан штангадан, еркін күрестен, бокстан, самбыдан жарыстар болды. Сонымен штанг көтеріп, енді бірінші орын алдым, штанг көтеріп жатыр екен. Сонымен қазақ орысша білмейсін жөнді, ауылдан барған. Сонымен поликарптен капитан, айтам, міне можна деймін. Он чего хочешь ты мне? Штангыны көрсетем ғой. Че, хочешь поднимать деймін? Иә деймін. Сонымен салмағымды өлшеттен деді, бірінші орын алдым. Сонымен бүйтеді, не русский, иди сюда дейді. Ты не борец дейді маған? Иә, борец. Сол біздің жақта бір қарашетеген ағалар бар еді, сол айтады, сен жақсы күресесің, армияға барғанда сен екінші разрядпенді айт деп. Сонымен айттым, иә, борец, разряд бар ма дейді, екінші деп қоямын, оны екіншісін білмеймін ғой екен. Сонымен ертең ана зданияны көрдім бе, сонда күрес болды, соған келіп күреседі. Сон таңертеңнен барып өлшеп 67 килограмм болды. Сол енді ана қалай шығуды, қалай күресуді білмеймін, бұрын күресіп көрмеймін ғой. Соған алдыңғы күресіп жатқандарды көріп алдым, қалай шығады, қалай демедеді соған кейін. Соған алдыңғы іштен шығалып, жетісі қылады кіп, бәрін тазыптым. Соған мен шақырып алдым, сен молодец, сен екінші разекесін дейді маған, енді дивизияға барасын дейді. Соған дивизияға барған кезде бір армян кепті. Оның книжкасы бар екен, пешет қойылған бәр бірінші разетті. Соған әгіні командаға қойады, мені тастайын десе, мені көрген, мені лишник қойғады. Оны мен білмеймін ғой, команда деген не, лишник деген не, ауылдан барған немене.
Sonra diviz onu yaptı. Yani anda var ortak kaldı. Sonra divizde kürsü var. Ağır akır kezisi çıktı finale kadar. Üç periyot kürsü döndü. Yek bir jeti de önüme ortak kule yatırdı. Sonra bakan kelime ocak şunca dem alıp durdu. Sen otur deyip. Sen birinci oynasan bizge nöle şükü. Ben onu bilmeyim boy. Ananı otursa məşkü verdi. O komandığa sen zaman. Ben onu bilmeyim boy. Niyet deyim ben. O son gün bırak da orsızda işte sen otursan sen sol jütka barasın. Otursan, otursan zborda kalasın deyip. Sonra gidip usuldum ben. Sonra bir gün boks boğana gün boks kapardı. Boksdan birinci oynadım. Sonra sambı oldu. Sambıdan İkinci oran aldım. Tazı bir üçüncü yıl sol şeritten Asetin'e beni zasvet etkildi. Adam üçüncü yıl sol şeritte. Sonra beni sportka bağlı ortasında sonunda cibirdi, sport ortasındaydı. Sonra üç yıl ben taza sportmen, kürsmen oynayasım. Sambanın onağını son çalıktım bakan. Ben en birinci barğanda ana turnik deydi oy. Sonra podium perevert deydi. Sonunca sayılmadım ben. Ya bırak, kuş var, ne var, ne bilmiyorsun oy. Sonra böyle komandir atkanı gibi yalıp, sonra 6 aydan geyim ben ana perekleyenden son sayıladım. Yemeğin 5 kez tapçırdım, hani ne spor tarafından gibi. Sonra 3 yıl olsa, bokstum, bir iki şerayet bok verdim de, sambadan kandidat, ana spor şeberine ümitkeri bok verdim. Sonra aslında kep, aslında Özkümen kalasında o inşaatsıp argalay jalgastırdım. 1978 yılında Moskova'da spor çevir atalım korgadım. Sayı 3. orun aldım. Sonra Leningrad'da şahır oldum. 2 yıldan gayet olimpiyadağa sen dzüdoğa dayın dedim. Oğan barmadım. Almatı'a 5 ele şahırdı. Oğan barmadım. Sonra beni şıkaydı almadı bunlar. Bırak mı nezirde, ben düzen artık sporçu verim dayındım. Alem şampiyonları, Asya'nın jüldegörleri, Asya oyunun jüldegörü, Olimpiyada jüldegörün, Alem kubun jüldegörün dayındım. Şağırdım özüm. 5 yılda Kazakstan'ın kuramı komandasında kürüsüm. Bırak adağın barmağından gibi, ben şıkayda bunlar almadı. Osılay sportun jağdayı. Kazır mine ardagermin, zeynetkermin. Мынау бір талай қоғамда өзім мына жастарды тәрбиелеу арасында соған жұмыс істеймін. Мынау спорт ардагерлерінің учредителімін, ақсақалдар алқасының мүшесімін. Содан кейін мынау Германияда және мынау Варшавскийде көрдіңіз ғой, сонда соның қоғамы бар, сондамын. Сонымен бірге бәріне жақында Қазан айында Алматыда Biler kurultayı buldu. Bütün Kazakistan'ın 250'dey kişi bari atalar, apalar Kazakça kiyini bakan sonday sende. Bırak sonday onadı varlıklarının köyköylerinde, işlerinde jürekler sızdap jürgen mana suraktardı kötürdü. En birinci mana til meselesi, din meselesi, sal dastur meselesi. Mesela kazır bizim jastar mana dinge degen, tilge degen mahabbat çok. Жерге деген, елге деген сүйіспеншілік жоқ. Үлкенді сыйлау, кішіні, үлкенді сыйлап кішіге ізет дейді. Сол жоқ. Соны сол арқылы қазір сол жерде көтерілді. Қазір әр жерде мына еркін екеміз тағы да жігіттер бар. Әр войсковый частта, университеттерде, оқу орындарында, колледжерде, бәр жерінде кездесу өткізіп жүрсіне. Сонда енді қалған өмірде соларға өткізіп, соларды тәрбие істеп кетпесек болмайды ғой. Сондықтан сол Алматыда өткен билерде мені қаланың биі қып сайлады. Ертіс Нұразқанов дегенде облыстың биі қып сайлады. Сонымен сол енді әр ауданда, әр ауылда билерді сайлап, қалада мынау әл оқу орындарында, заводтарда бәр жерде би сайлап, сол өзіміздің сал дәстүрді түсіндіріп, солай жұмыс істеп жатырмыз. Келешек ұрпаққа тәрбиемесе болмайтын болып жатыр. Өзіңіздер білесіз, қазір үлкенді сыйлау жоқ, кішіні сыйлау жоқ. Ол сал дәстүріміз кетіп бара жатыр. Сондықтан әсіресе мынау менің ең қанарлық көтерілген вопрос біздің арулар басқа ұлтқа тұрмысқа шығып жатқаны неме етеді, ызаландырады.
yerlerden orıs halkından alıp jatkanı. Sonundan biz kazır özünün janiyası Kazak'tan, sol Kazak ultun burunga ata babalarımızın Alaş'ın azamatları üç medresi klas bitirgen. Abay'dan gözü medresi üç klas birip, üç klas prikot kimiktimdi. Kigiz üyde turgan akademik. Al Alatık Ahmet Baytürsüz Alihan Bökeykan türü oylasak 9 tül bilgen. O kezde internet boğun jok, nemine boğun jok eştinge. Sonun özünde bular 9 tılga deyin bilgen. Енді сол қазіргі менің жұмыс істеп жатқаным осы мына еркіммен бәріміз еркімге бір рахметім айтады. Осы мына былтыр бір туған күнімде мына кітап жазып, өлең жазып шығарды. Жар сөзді бұның бәрі менің халқыма, менің оқушыларыма, жастарыма үлкен рахметін айтқым келеді. Үлкен осы шығыс Қазақстан бәрі сыйлайды. Енді біз мейірімділік Алла пайғамбарымыз айтқан. Мен осы мейірімділікті халыққа тарату үшін келдім дейді. Сондықтан мейірімділік болуымыз керек, тәртіп болу керек, мәдениет болу. Сол жағында жұмыс істеп жатырмыз. Тағы да мынау мейрам құтты болсын, іштері аман болсын, бәрі жақсылық Қазақта болсын. Тамаша, енді шынымен дағы осындай үлкен сүбелі үлестеріңізді қосып жүргендеріңіз әрине де көңіл қуантады. Енді Еркін аға сізге көшетін болсақ, сізге бірінші сауалымыз, жалпы сіз өзіңіз қай жерде қызмет атқарып келдіңіз және де Жанаділ ағамыз айтып қалды, біз ылғидағы бірге бірлесіп жұмыс жасаудамыз, қаншама еңбек сіңіріп келе жатырсыз. Жанаділ ағамен бірге қай жерде қалай таныстыңыздар және де ары қарай жалғастырып айтып өтсеңіз. Мен өзім Шығыс Қазақстан облысы қылмыстық атқару жүйесі департаментінде көп жылдар қызмет атқарып, зейнеткерлікке шықтым. Бір 5-6 жыл болды. Енді ең бірінші жаңағы Германия жерінде служить етіп келіп, отан алдағы борышымызды атқарып, оқуға түсу керек болды да, мына Өскемендегі жол құрылысы институтына оқуға түстім, институтқа. Сол институтқа оқуға түскеннен кейін бос уақытта бір жерге барып жаттығу керек болды. Енді ол кезде боксқа, күреске бәріне баруға болады. Сол күреске бардым, өзім жақсы көретін. Біздің институтта сол еркін күрес болған. Беликов Николай Иванович деген. Сол еркін күреспен бір жылдай күресіп, одан кейін жаңағы самбо күресіне көштім. Онда мынау Қазақстанымыздың бірнеше дүркін чемпионы жаңағы КСРО-ның мастер спорт шебері Жекен Ихамаев деген ағамыз сол кісіге келіп, сол кісіде осы жаттығу бастадым. Бірақ сол кездерде жаттығып жүргенде барлығы айтып жүрді. Жанаділ Атаев деген кісі бар, сол кісі бәрін осыны басқарады, сол кісінің несімен жәнегі барлық басқаруымен біз жүреміз деп. Көргім келіп жүрді, бір күні келді сол Жанаділ Атаев. Содан сол жерде таныстық, қандай адам екен. Содан бері қарай міне ағамыз, ағаны танимыз, ағамыз міне, ол енді 84-ші жылдар болу керек, 1984-ші жылдар енді. Мен содан бері қарай міне аға іні болып жүріп келе жатырмыз. Енді осы ағаның арқасында біраз сол күрес өнерін үйрендік, өзімізге жетерліктей. Сол. Тамаша. Енді жаңа ағамыз өзінің сөзінде айтып қалды. Сіздің өзіңіздің осы жылы мамыр айында Азаматтың арланы атты кітабыңыз шыққан екен. Сол жайлы енді қысқаша айтып өтсеңіз. Былтыр январь қаңтар айында естідім Жанаділ ағаға, биыл ғой енді, биыл қаңтар айында Жанаділ ағаға 77 жасқа толады мамыр айында. Сосын ойланып, кішкене менің өзімнің мынау мақала жазуға бәрінен бейімділігім кішкене бар еді, мынау фотоға түсіруге. Содан Жанаділ ағаға келіп сұрадым, аға, сіз майда 77 жасқа толады екесіз. Енді осындай сіздің шынын айтқанда мынандай тірі кезінде бір адамды бәрімізде былай ғой, бір өтіп кеткенген артынан мақтап жатамыз, бәрін ескертіш қойып кітап жазып жатамыз. Ағаға айттым, аға, осы тірі кезіңізде осы бір кітап шығарып, ән шығарып, соның бәрін істейікші деп едім, аға өзінің рұқсатын берді. Сол қаңтар айынан бастап сол кітапқа кірістім. Мына кітап.
aprel ayında yazıp bitirip, sol aprel ayında yazıp bir tipografiyaga berip, sodan osunda emine kitap çıkardım. Çıktı. Bu kitapta Jekpe-jek sarayında tusau keseri jasalındı. Bu kitapta endi kitapta endi çıkarmas burun en birinci özüm aytkanday bir ən jazu kerek bolup oyladım. Sol ənin sözün jazıp жигиттермен акылдашып сосын әннің енді әнін жазу керек болды. Жолдасым Алматыда тұрады. Енді сіздер барлықтарыңыз осы Шығыс Қазақстан жұрты білет. Тарбағатай өңірінің азаматы Болат Әшірбаев деген атақты әніміз деген Тарбағатай таулары деген бар ғой. Соны шығарған сол. Иә, сол жігітке ұсындым. Болатқа мына осы жанадылаған ол жігіт таниды. Айттым енді ұстып, осы әнге, осы әннің сөзіне ән жазсаң деп. Бір жарым ай көлемінде ән шықты. Ол әнді сол мынау Жекпе-жек сарайында үлкен турнир өткіздік. Сол турнирде жаңа кітаптың тұсаукесері болды. Одан кейін жаңа сол әнді Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген мәдениет қайраткері Ғибрат Азубай орындады. Енді өте әсерлі болды барлығы. Сол енді осы кітаптың шығуы осындай болды. Тамаша, енді дәл осы кітаптың егжей-тегжейлі біз тағы да өзіміздің көрермендерімізге таныстырып айтып өтетін боламыз. Ал дәл бізге эфир уақыты берілгені шектеулі, сол себептен дағы бірінші... Иә, әрине де, бүгінгі таңғы тілегімізді айтып өтсеңіз болады. Мен енді айта кетейін, мен үлкен жанұяның жанұям бар, немере, шөберелер бар. Мынау барлық екі ұл, бір ұл спорт шебері, екінші ұл халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Немерем екі дүркін спорт шебері, екінші немере самбадан спорт шебері, сондай қызметтерін атқарып жатыр. Сол үшін қызметіміз, бүкіл халқымыз балаларының немерелерін, шөберелерін қызығын көрсін деп айтамын. Ақжалықты аналарымыз аман болсын. Тамаша, әрине де бірінші кезекте сіздерге алтын уақыттарыңызды бөліп, біздің дәл осылай эфир төрімізге келіп жайғасқандарыңыз үшін мұнда бір рахмет. Көрермендерге бір өте құнды сұхбаттың бірі болды деген ойдамыз. Ал құрметті көрермендер, сіздермен бірге келесі кезекте сіздерге дайындаған арнайы айдарымызды бірге тамашалап алсақ.